Қазақойлдың орталық аппарат қызметкерлері жанармай құйу бекеттерінде күні бойы оператор және кассир болып қызмет атқарды. Жүргізушілерге кофе, түрлі тәттілер мен ыстық хот-дог дайындап ұсынды. Мұндай шара компанияда тұрақты ұйымдастырылып, дәстүрге айналған. Осы арқылы қызметкерлердің негізгі проблемаларын аңғарып, оны дер кезінде шешуге күш салмақ. Қазақойлдың бас менеджері Арман Шыңдалиев бүгін бума-бума қағаздарды жиыстырып қойып, оны жанармай құятын мына құрылғыға ауыстырды. Оператордың арнайы киімін киіп, таңнан астаналықтарға бензин мен дизель құйып қызмет көрсетті. Көлгейлерінің қалауы бойынша терезелерін де тазалап берді. Да, клиентов 20 я точно обслужил. Мен қазірге дейін 20 жүргізушіге қызмет көрсеттім. Оларға терезе сүртетін сұйықтықтарды ұсындым. Жұмыс істей жүріп тұтынушылардың біздің компанияға деген ризашылықтарын да естіп үлгердім. Біздің жаңа өнімге қызығушылық та білдіріп жатыр. Біз қазір әр өңірлердегі стансалар 6 номинация бойынша сайысып жатырмыз. Яғни тауар жанармай хот-дог сатуда жоспар бекітіп берді. Егер оны артығымен орындасақ, әр номинация бойынша жеңімпаз атанамыз. Бұл акция Қазақойлдың облыс пен аудандарда да жиында сырлатын болған. Орталық кеңседе қызметкерлер бүгінде жанармай құю станциясына еліп, бірі кофе ұсынып, енді бірі ішкі тазалық жұмыстармен айналысты. Күні бойы жүргізушілермен тілдесіп, талап тілегін тыңдап, әріптестермен мәселелерді талқылады. Ну, данное, наверное, мероприятие, оно, знаете, все-таки... Бұл бізге келушілермен тілдесіп, олардың ұсыныстарын тыңдауға мүмкіндік береді. Мүмкін қызмет көрсетуде біздің тарапымыздан қателіктер бар шығар. Сондай-ақ, касса қызметкерлері мен операторлардың жұмысындағы қиындықтарды да көреміз. Келушілердің көптігін көріп, бекеттерді үлкейту керек пе? Мүмкін кассаны көбейту керек шығар. Оны да бақылаймыз. Қазақойл нарықтың 25%-ын қамтитын ірі компаниялардың бірегейі. Қазір қалалардағы бекеттерде автокөліктер ұзын сонар кезекте тұрады. Өйткені әр жүргізуші темір тұлпарына жанармайды осы жерден құйғысы келеді. Төрт жыл болды осыдан заправкаға жүргеніме. Ана бонусында бәрінде қолдаған. Бензиндері жақсы. Өзің көңілімен шығады. Магазин жағында абсолютно бәрі нормально, жақсы. Қазір елдің түкпір-түкпірінде Қазақойлдың 400-ге жоқ станциясы бар. Онда әр клиентке түрлі мүмкіндіктер қарастырылған. V-Life қосымшасы арқылы ұпай жинап, шағын маркетте сауда жасауға немесе жанармай құюға болады. Одан өзге компанияның өз бонустық картасы да тұтынушысына үлкен мүмкіндіктер ұсынып отыр. Динара Жоламанқызы, Әлібей Ерел, Атамекен, Бизнес.